Бір кісі сақалын алдыру үшін шаштаразға барады. Орындыққа жайғасып, сақалын алдырып отырып, әңгімелесе кетеді. Әр түрлі тақырыпта сөз қозғалып, сөзден сөз шығып, бір мезетте Аллах, дін туралы әңгіме ашылады. Сонда шаштараз айтады: мен сен айтқандай Аллахқа сенбеймін. Егер Аллах бар болғанда мұншалықты дерт, қиыншылықтарға душар, өмірі машақатқа толы адамдар болмас еді. Тастанды сәбилер, жесірлер болмас еді. Аллах бар болғанда ешкімге қиыншылық тартқызбас еді. Келген кісі қажетсіз пікір таласқа кіргісі келмегендіктен үндемей қоя салады. Сақалын алдырып болған соң орнынан тұрып, терезеден сыртқа қарайды. Дәл сол мезетте сыртта шашы, сақалы өсіп кеткен адамды көреді. Шаштаразға қарап: білесің бе, меніңше шаштараз деген нәрсе жоқ дейді. О не дегенің? Мен тұрмын емес пе? Мен ғой шаштараз, жан-жақтың бәрі қаптап кеткен шаштараз дейді. Жоқ, өйткені шаштараз бар болғанда жолда жүрген, шашы өсіп кеткен адамдар болмас еді. Сонда шаштараздың айтқаны: сонда менің не кінәм бар? Маған келмесе жазығым қанша дейді. Өте дұрыс айттың. Сөздің түйіні де осы жерде. Аллах бар, ал адамдар оған бет бұрмаған болса, бұл оған бұрылмағандардың таңдауы. Дүниеде мұншалықты дерт, қиыншылықтардың болуының себебі де осы. Сондай-ақ өзің айтқан дертсіз, қиыншылықсыз, ұрыс-керіссіз, машақатсыз өмірдің барлығы жәннатта болады. Ал бұл дүние сынақ жері.